Kızım, kele koy canım, otura koy. Жарайсың kızım. Әже қолыңдағы не? Kızım, menin kolumdağı ırşık dep atalады. Tüyünün жүнін күзеп, onun töbütін жуып, onu әдемілік үшін әр түрлі түске бояп, одан осылай жібі ереміз kızım. Ол жүннен сосын, о қызым осындай жылы кеудешелер тоқиды екен. Мен саған осындай кеудеше тоқып қойдым. Ассалаумағалейкум апа. Амансыңдар ма балдарым? Аман есен жүрсіңдер ме? Ал жандарың аман ба? Аманбыз апа, аманбыз. Ал балам, ағарғаннан ше қой. Ал апа, мал жайлайтын уақыт болды, мен дастарханға бата берейін. Қолыңды жая қой қызым. Алла тағала осы дастарханымызға береке берсін. Жеген асымыз бойымызға, қуат жанымызға шипа болсын. Үйлеріңізден бақ береке кетпесін. Аумин. Жолдарың болсын балам. Анашым шашын өрт бересіз. Қызым, бұл шашпау тек сәндік үшін емес, бұрымды шашыңды жинақы ұстап әдемі көрсету үшін арналған. Ойы болған сөзі жылман, кімді көрсем мен Әкем саған көмесіңе. Келе болмадам кет көмекке. Әкеме атқаның бет. Балам, олай болса мен сені атқа мінгізіп үйретейін. Балам, бұл жылқы деген қасиетті жануар. Ежелден ата-бабаларымыз бұл жылқыны көлік ретінде, ет ретінде және сүтін қамаз ретінде, су сүтін ретінде пайдаланған. Мен саған қазір ерттеп үйретейін бұл атты. Ер тоқым деп аталады. Бұлау тоқым. Ер тоқымның жалпы көп деген түрлері бар. Бұл спорттық ер тоқым. Мынау ер, мынау тоқым. Үзеңгіге адам мінгеннен кейін аяғын басып отырады. Осыдан нық басып отыруымыз керек мінгеннен кейін. Бұл тартпа деп аталады. Бұл тартпа не үшін керек бізге? Тартпа бұл ерді нық ұстап тұру үшін керек. Біз осымен міне тартпамен тартамыз қазір. Біздің ер тоқымыз дайын болды. Сен атқа отыруға дайынсың ба? Келе ғой, олай болса мен сені атқа мінгізейін. Кел балам, үзеңгіге аяғыңды салмай-ақ қой. Отыр. Отыр, қорқпа. Мына ұста, мен сені аяғына ұстап отырам. Сен осыны ұста. Ұста, қорқпа. Балам, бұл жылқы жануардан ешқашан қорқуға болмайды. Жылқы сенің іштей қорыққаныңды сезетін болады. Жылқының үстінде отырғанда нақ өзіңе сенімді отыру керек. Біз осылай ата-бабаларымыздан келе